Армансыз қымбатты көрермен, Жетсу арнасында ұлылық ұясы бағдарламасы. Дәл қазір біз облыс орталығындағы жасыл шелекке көмкерілген көшелердің бірінде тұрмыз. Онда бір қарағанда сырт келбеті басқа үйлерден ерекшеленбейтін бір мекеме бар. Оны облыста тұратын 12 мың неміс диаспорасы өз үйім деп білет. Видергебурт, яғни неміс қоғамының үйіне кірмес бұрын алдымен олардың Қазақстанға келу тарихымен танысып өтейік. Екінші дүниежүзілік соғыс кезеңінде, яғни 1941 жылы, Сталиннің бұйрығы бойынша Волга өңірінің немістері Орталық Азия, Сібір мен Қазақстанға жер аударылған. Ресми деректерге сүйенсек, олардың саны шамамен 440 мың адам болыпты. Басым көпшілігі бұрынғы Ленинская правда колхозына қоныстандырылған. Тағдырдың жазуына қарай күштеп көшірілгендерді қазақ елі жатсынған жоқ. Оларға тоқырау жылдарында пана болып, барымен бөлісті. В 1942 жылы кеңес одағының сарбаздары еңбекке жарамды неміс азаматшаларын азап лагерлеріне жіберді. Онда барлығы қара жұмысқа салынған. Ал артта қалған балаларын қазақ отбасылары өз перзентінен кем көрмей бағып қалды. Конечно, начались трудные времена для них. Күштеп қоныстандыру саясаты неміс халық үшінде өте ауыр соқты. Олар бар болғаны 2-3 сағаттың ішінде барлық қолға ілінген жүктері мен отбасын жинап көшуге мәжбүр болды. Кейін халық тау-кен орындарымен ауыл шаруашылықтарына жұмысқа салынды. Тек 1955 жылы немістерге сыртқа шығуға рұқсат беретін заң қабылданды. Жылдар өте келе ол өзгеріп күштеп көшілген халықтарды оңалтуға қатысты жаңа жарғы шықты. 1991 жылы ол немістердің қоғамдық өмірлерінің жақсаруына, олардың қорғалуына, арнайы льготалармен қамтамасыз етулеріне мүмкіндік берді. Дегенмен өткеннің естеліктері жүректерімізден өшпес анық. Қазір Қазақстанда қанша халық тұрса, олар соншалықты бір-бірімен бауырмал, тату өмір сүреді. Сәлеметсіздер ме? Бағдарламасынан есімім Мадина болат. Осы қаламызда арнайы осындай емістердің орталығы бар екенін естіп, сіздерге келіп отырмыз. Сегодня знаменательный день, праздник, день пожилого человека. Добро пожаловать с нами его отпраздновать вместе с детьми из нашей воскресной школы. Мы хотим отметить этот прекрасный праздник с пожилыми. Керемет, мінекей осындай мейрамға түсіп отыр екенбіз. Онда барлығын бірге тамашалайық. Сәлеметсіздер ме? 1989 жылғы санақ бойынша Қазақстандағы немістердің саны халықтың 5,8% құрапты. Алайда кейін олардың біразы өз отандары Германияға қайтқан. 1992 жылы жоғарыдағы көрсеткіш 1%-ға төмендеген. Қазіргі таңда елімізде 200 мыңнан астам неміс тұрады. Оның 3 мыңға жуығы Алматы облысында. Құрметті сеньоралар, біздің бүлдіршіндеріміз мереке күніне орай сіздерге «Гуден так», яғни «Қайырлы күн» әнін айтып бермекші. Қабыл алыңыздар. Балақайларымыз әдемі әннен бөлек тамаша өлең жолдарында жаттап келіпті. Олай болса өздерінен сұрап көрейік. Қанеки, кім айтады өлең жолдарын? Сен айтасың ба? Есімің кім сенің? Как тебе зовут? Алихан. Алихан, қандай өлең жаттап келдің? У папы работа, у мамы работа.
болады, их это ее и у папы ее болады, у мамы ее болады. А их от ребята, это суббота. Папа сказал навсегда, но и пугает меня никогда. Усадит, окормит, ты пиши, кто там свисой, а козы. Кто на кухне с поварёшкой у плиты всегда стоит, кто нам штопает одежку пылесосом, кто гудит, кто споёт нам на ночь песню, чтобы сладко мы заснули, кто добрее всех и чудеснее, ну, конечно же, и бабули. Ксюша, а это вы? Мы с тобою, дед, друзья. Куда ты, туда и я. Вместе ходим на рыбалку. Я бегом, а ты в развалку. Собиваем мы малину. Ты с куста, а я с корзины. Вместе класили забор. Руки в класке до сих пор. Но ты, сомнений нет, самый лучший мне, дед. Ай, Леша. Ага. Если это позитивно. Если и пять далеких птиц улетели, если дождик льется, если небо хмурится. Это время года осенью зовется. Мінекей бала тілі бал деген осы болар. Ата-әжелеріне арнап, кішкентай бүлдіршіндеріміз осындай керемет өлең жолдарын оқып берді. Сеньоралар клубындағы әрбір қарт кісі неміс халқының дәстүрін құнттап сақтап, оны өскелен ұрпаққа жеткізуші. Олардың басы бүгінгідей әр сенбі жексенбіде жиі қосылып тұрады. Дастархан басында өлең оқылып, ән шырқалады. Үлкендер сүбелі әңгіме айтып, өткенді еске алады. Соғыс жылдарында өте қиын болды. Биліктен көп қысым көрдік. Дегенмен жергілікті қазақ жұрты бізді жақсы қарсы алды. Олар өте қарапайым еді. Бізге қамқор болды. Барымен бөлісті. Бүгінде тәуелсіз мемлекетте тату тәтті тұрып жатырмыз. Жолдасым 88-ге, мен 84 жасқа келдім. Әлі күнге дейін ұрпағымызға өткеннің естеліктерін айтып, қазақ халқына алғысымызды білдіріп келеміз. Мама 8 лет пробыла в трудальнике. Соғыс жылдарында анам 8 жыл еңбек армиясында болды. Ал әкемді бір орыс отбасының үйіне орналастырды. Кейін барлығымыз ержеткеннен кейін қазақ, орыс, неміс деп ұлтқа бөлінбей, бір-бірімізбен туысқандай қоян-қолтық араласып кеттік. Олар бізге қамқор болды, нанын бөліп берді. Соның арқасында Қазақстанға көшірілген халықтардың 90% аман қалған. Менің ата-анам, ата-әжем барлығы немістер. Бір кезеңде Қазақстандағы немістердің барлығы Германияға көше бастады. Біз де кеттік. Онда 2 жыл тұрдық. Алайда жолдасым ол жерде көп шыдай алмады. Қайда тусаң, сонда жарамдысың дейді ғой. Сондықтан Қазақстанға қайта қайттық. Иә, бұл халықтың қазақ елі мен жеріне деген махаббат пен алғысы шексіз. Айта кетерлігі, немістер өте ұқыпты, кез келген іске тиянақты қарайтын, әр минутты пайдалы жарататын, нақтылықты сүйетін ұлт. Олар неғұрлым жақсы жұмыс істесек, сол ғұрлым жемісін көреміз деп біледі. Өте еңбекқор және үнемшіл, артық сұраққа жол бермейтін халық. Ең бастысы бірлігі бекем, ұйымшыл. Қымбатты көрермендер, байқап отырғандарыңыздай, дастарханда түрлі тәтті тағамдар толып тұр. Оның ішінде мінекей мынандай тәтті бәліштер және тоқаштар тұр. Енді Екатерина ханым, өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Байқауымша, бұл неміс халқының ұлттық тағамдарының түрі. Солай ғой?
Да, Мадиночка, это национальное немецкое блюдо. Я, Мадина, бұл немістердің ұлттық тағамы, куха деп аталат. Ол арнайы нанды ашту арқылы әзірленет. Бетіне осы жолы мен өріктен жасалған тосапты жақтым. Нанды көбісі түрлі ірімшіктер қосып жасап жатады. Ал мен ерітілген шошқа майымен дайындай. Ол үшін алдымен майды ертіп, оған қант араластырып, соңынан ұн қосамын. Кейін пешке саламын. Осылайша дайын болады. Ал бұл кребли. Олар да ашытылған нанмен немесе айранмен дайындалады. Құрамына тағы жұмыртқа, қант, сүт пен шымшым, тұз, сода қосылып, күнбағыс майына пісіріледі. Мына тағам түрі кәдімгі қазақтардың жасалатын. Похоже на казахский. Бауырсақтарына ұқсайды екен. Енді дәмін көрейік, иә. Ерекшелігі қандай ерекшелік бар екен бұл тағамда? Очень вкусно. Дәміде дәл біздің қазақтың бауырсақтарындай әзірленген екен. Енді келесі тағам түрі. Тоже куха оформление другое. Бұлда куха бәлішінің екінші түрі. Яғни дәл сол тағам түрі тек қана жасалу әдісі ғана әртүрлі болады, ал құрамы өзгеріссіз қалады. Евгения Еременко Видер Гебурт неміс қоғамдық үйінде 2016 жылдан бері қызмет етеді. Негізгі жұмысы орталықтағы еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейінгі неміс ұлтымен байланыста болу, олармен түрлі іс-шараларды ұйымдастыру. Талдықорғанское общество немцев Видер Гебурт. Талдықорған қаласындағы Видер Гебурт неміс қоғамының үйі ең алғаш рет 1992 жылы құрылды. Ал ресми қоғамдық ұйым ретінде 1998 жылдан бастап жұмыс істеді. Оны сол кезден бері Қазақстанда кәсіпкер немістер қоғамының өкілі Владимир Молодцов басқарып келеді. Жалпы ұйымның негізгі мақсаты ұлттық мәдениетіміз бен туған тілімізді сақтап қалу. Бұл орталық бізге дәстүріміз бен әдет-ғұрпымызды ұмытпай, үйреніп білуге үлкен мүмкіндік береді. Елімізде мекен ететін неміс ұлтына үлкен қолдау көрсетеді. Қазіргі таңда елімізде мұндай 13 орталық бар. Ең ірілері Қарағанды, Павлодар, Алматы және Астана қалаларында орналасқан. Бұл неміс халқының ұлттық аспаптарының бірі кларнет. Оны 1690 жылы Германияның Нюрнберг қаласында белгілі музыкант Йоган Кристоф Деннер ойлап тапқан. Жіңішке құбыр пішінді аспап алғашында ағаштан жасалыпты. Музыка әлемінде тек 18-ші ғасырдан бастап танылған. Бүгінде жеке дауыста және ансамбльдерде, симфониялық оркестрлерде орындалып жүр. Оның дыбысы өте әуезді, жұмсақ тембрлі. Орындаушыға музыканы жеткізуде үлкен мүмкіндіктер береді. Айта кетерлігі, кларнет концерт терін кезінде атақты Моцарт, Вебер, Брамс сынды сазгерлер өткізген. Келген халықтың салт-дәстүрінде өзіндік ерекшелік болады. Қазақстанда тұратын немістер де Германиядағы қандастары ұстанатын әдет-ғұрыпты жалғастырып келеді. Оларда әр жыл мезгіліне орай тойланатын өз мерекелері бар. У немцев есть много праздников. Немістерде мейрамдар өте көп. Ең бастылары ол жаңа жыл, Вайнах. Сосын Остерн, Пасха мерекесі, үшіншісі Финстен, яғни христиан шіркеуінің қаланған күні. Соңғысы Октоберфест, яғни күзгі жиын мерекесі. Бізде ең ауқымды тойланатыны жаңа жыл. Оны тек немістер ғана емес, барлық әлем тойлайды. Біз бұл күнге бір жыл дайындаламыз. Кейін әр отбасы 1-ші желтоқсаннан 24-ші желтоқсанға дейін 4 апта арнайы осындай күндізбе жасайды. Оның 24 терезесі болады. Әр қайсында күндер белгіленіп тұрады. Мәселен, бүгін 15-ші желтоқсан. Бала мектептен келе сала бір терезені ашып көреді. Онда кез келген тәттілер мен шағын сыйлықтар болуы мүмкін. Осылайша жаңа жылды күтудің әр күні қуаныш пен бақытқа толы болуы керек. Тағайта кетерлігі, бұл кезде әр отбасында Адвенкранс шырақтар жағылады. Төрт шырақ төрт аптаны білдіреді. Әр апта өткен сайын бір-бір шырақтан жағылып, барлық отбасы мүшелері жексенбіде туған туысқандардың басын қосып, кеш ұйымдастырады. Ал соңғы аптасында төрт шырақ бірден жағылады. Ол хайлиге абынт, яғни қасиетті түн деп аталады. Оған біз мұсылмандардың қадір түні мерекесі сияқты дайындаламыз. Жан мен тәнімізді тазартып, жаңа жылға жаңа жоспарлармен қадам басамыз.
24 күн өткеннен кейін 25-ші және 26-ші желтоқсанда Рождество мейрамы тойланады. Ұлттық тағамдар мен мол дастархан жасалады. Ол кезде біз көңіл көтеріп, ғасырлар бойы дәстүр бойынша айтылып келе жатқан ұлттық штиле нақт, хайлиге нақт, яғни тыныш әрі қасиетті түн әнін орындаймыз. Көрермендер, нақтылық пен тұрақтылыққа ұмтылу, мінезге біткен жақсылық пен сыйластық қасиеттері неміс ұлтының ұлттық болмысының басты нышаны іспеттес. Бүгінде қазақ жерін мекен ететін неміс ұлтының ұлылықтың ұясы бола білген қазақ халқына алғысы шексіз. Бүгінге осы, келер аптада жүздескенше аман сау болыңыздар.